ауылда болсам бос жатқан жерінен әкелдім. Қалаға келдім. Міне дүкен ашып беріп жатырмын бүгін. Атсаяқ сататын дүкен. Так, бұның ішіндегі тауарлардың барлығы көптеген сұранысқа ие қазіргі таңда. Ең бастысы қандай сатып алушы, қандай тұтынушы келсе де күліп, жымиып қарсы алу керек. Сол кезде ғана сенің тауарларың өтімді болады. Сол ең бастысы назарға қоятын нәрсе. Тонау, қозғалмаңдар. Тонау. Ең бірінші сатып алушы тұтынушы келсе не істеуіміз керек? Қалай қарсы алуымыз керек? Күліп, жымиып қарсы алуымыз керек. Саламатсыз ба? Не қалайсыз? Тонау деймін. Тонауға келдіңіз ба? Беріңізші пышағыңызды. Мына пышағыңыз өтпейді ғой, мына пышақпен қалай тонауға келіп тұрсыз? Мына ұстаңыз. Өтпейді мынауыңыз. Неге біздің мынандай пышақтарды қараңыз? Қандай керемет пышақ, қараңызшы. Күшті екен, иә? Жақсы. Тонауға да бәріне ыңғайлы. Тонау! Көрдің ба, бірден адам қорқады. Көрдің ба? Қандай керемет. Қанша тұрады мынау, күшті екен, иә? 2000 теңгеден тұрады. 2000 теңге? 2000 теңгеден тұрады. Бекеңіз. Ой, рахмет. Рахмет. Игілігіңізге пайдаланыңыз. Рахмет, келіп тұрамын. Жақсы. Келіп тұрыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Міне, алғашқы ең бірінші жымиып қарсы алсаң, қалай саудаң өтеді, міне. Алғашқы саудаң сен.